Жұқпалы індеттің таралуына жол бермеу мақсатында уақытша жұмысын тоқтатқан Қазақ театры көрермендермен байланысын үзген жоқ. Олар қойылымдарын әлеуметтік желілер арқылы онлайн режимде көрсетіп жатыр. Біз наурыздың 26-сынан бастап осы театр көрермендеріне театрдың сайт арқылы және Facebook парақшасы арқылы жаңағы онлайн жұмыс істеуге көштік. Атап айтқанда біз аптасына жаңағы сәрсенбі, сенбі және жексенбі күндерде осы театрдың сайт арқылы театрдың репертуарындағы бар қазіргі уақытта ойналып жүрген және бұрынғы спектакльдерін жаңағы тамашалауға көрермендерге мүмкіндік жасаудамыз. Kazram.театр.kz сайтына кіретін болсаңыздар, сол жерде театрдың бүкіл қай күндері, қай спектакльдің ойналатын уақыты жазылып тұр. Спектакльде, мысалы, бүгін Александр Володиннің «Мен сені сағындым» спектакль ойналса, ертең сәрсенбі күні Ақселеу Сейдімбектің «Мезгілсіз махаббат» режиссер Болат Ұзақов. Осы спектакль ертең күні бойы сол театр сайты арқылы тамашалай аласыздар. Театр әртістері қашықтықтан өз жұмыстарын онлайн жалғастыруда. Олар күн сайын әлеуметтік Zoom қосымшасы арқылы режиссермен байланысқа шығып, жаңа қойылымға дайындық жұмыстарын жүргізеді. Сондай Хакім Абайдың 175 жылдығына орай Абай айтқан асыл сөз атты онлайн жобаны іске асыруда. Бұл онлайн жобасын ашып айтсақ, театр актерлары үйде отырып Абайдың кез келген жаңа өлеңін, болмаса әнін жаңа бейне нұсқада орындап біздерге жібереді, біз оны жаңағы Facebook және театрдың сайтына салудамыз. Осы арқылы театр актерлары өздерінің жаңағы Абайға деген көзқарасын, Абай мен рухани байланысын және өздерінің шығармашылық жаңағы қабілеттерін ұштау үстінде. Сонымен қатар әртістер, театр актерлары қазіргі уақытта Авксенти Цагарелидің «Ханум» атты жаңа водевильмен жұмыс жүруде. Аталған водевильді театрдың қоюшы режиссер Болат Абдрахманов сахналауда, яғни Zoom, Zoom жаңағы қосымшасы арқылы театр актерлары мен режиссер жаңағы оқылым дайындықтарын жүргізу үстінде. Еске сала кетсек, пандемияға байланысты елдегі барлық театрлар мен музейлер жұмысын уақытша тоқтатып, музыкалық фестивальдер, басқа да мәдени шаралар кейінге шегерілді. Ал қауіпті індетпен күні-түні күресіп жатқан ахалатты абзал жандарға облыстық Қазақ театрының ұжымы алғыстарын бейне үндеу арқылы жеткізді. Құрметті ахалатты абзал жандар, дәрігерлер қауымы, сіздер қазіргі уақытта елге келген қатерлі індетпен жанқиярлықпен күресудесіздер. Біз Шахмет Құсайынов атындағы Ақмола облыстық Қазақ музыкалық драма театрының ұжымы сіздермен біргеміз. Жақсылыққа сенеміз. Абзал Азаматұлы, Бауыржан Смағұлов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.